Ассалаумағалейкум, достар! Біз 24 сағат Grand Mobile ойнаймыз. Қазір мен шахтаның алдындамын, задание орындауға келдім. Қазір жалғастырам. Қазір біз ең соңғысына кіретін боламыз. Және де бұл менің екінші аккаунтым, бірінші аккаунтым 10 серверде. Ал қазір 33 серверде ойнап жатырмын. Жаңадан бастаған аккаунтым бұл. Сөйлей бер. Және де бізге 60 монета береді осында. Қазір, достар, бізде мына жерде екі задание бар. Бірінші, қазір 700 тасуымыз қажет, ал мына жерде 1500 тасуымыз қажет. Мен 700 тасып болған соң видеоны жалғастыратын боламын. Мінекей, достар, бізде қазір 679 және 700, енді бір рет тассақ жете ме екен, кән? Достар, ойнап отырған бұл Сұлтан. Иә. Аярыстың інісімін. Амандаспаппын ғой. Хей, бәріңе сәлем, достар. Және де бұл ең соңғысы, кәнекей. Ең Кәнекей. соңғысы емес. Бүгінгі күнге е Е, квест бұл. орындалды және де 10 000 рубль алынды ма? Алынды. Алынды. Және де Достар, біз заданияны орындадық. Иә, және де, достар, қазір жұмысты аяқтайтын Осыған боламыз. жарты сағат уақытымыз кетті ғой. Сон өз қиналып жұмыс істегенімізге Лайк подарок басып. ретінде лайк басып, тіркеліп кетіңіздер, достар. Қазір келесі жұмысқа болмаса басқа жаққа баратын боламыз. Міне, достар, қазір неше ақша алғанымызды көретін боламыз. 3798 рубль алдық. Кәне, уровень 3-ке көтеру керек бізде. Сондықтан да бізге қазір тағы казиноға барамыз ба? Колесо удачи деген жоқ. Почта, посылка. Магазинге барып, иә, достар, көріп тұрғандарыңыздай, бізде 52 000, яғни біз жоқ, бұл задание емес, осы задание, мынаны орындадық. Яғни бұл навигатор организ, бұны түсінбен. Ал мынау Автошколадан автошколадан право алу. Право алуды, право алдық. Сондықтан бізге 25 000 және де 10 000 берді. Қазір біз казино ойнайын деп жатырмыз. Задание, себебі ол задание болған. Блэк джек, блэк джек, блэк джек ойнау керек бізге. 30 фишкек бар. Ол қанша ретіне айналдыра аласың? А? Блин, блэк джекте 50 минимум. Блин, надо ойнап көрейік. Қазір ұтсақ, блэк джек ойнаймыз. Бұл емес. Стол. Стол. Кости емес бізге. Кости емес. Игры кости. Қалай? Біз рулетка ойнағымыз келіп тұр, бірақ не үшін ойналмайды? Рулетка ойнай берейік та. Рулетка сол ойналмай тұр ғой. Или уровень керек па? Рулетка Жо. дейтін мынау емес па, не? Жоқ, ойнай алмайсың оны. Қалай? Мынау не үшін ойналмай тұр? А, міне. Черныйға 15 дегенбіз. Және ей, 150 болып кеткенбіз. 15 черный кетті ал. Негізі қызылға тіккен дұрыс еді, бірақ қараға тіктім бәрібір. Және де айналды. Қара, давай, қара, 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 ура! Ұттық, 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 ұттық. Және де бізде 45 болды. 45 сразу қызылға тігіп жібереміз. Ұтсақ болды шығамыз. Ұтсақ болды шығамыз. Ұтпасақ минус 3000 кетеміз. Ұтсақ 90 боламыз. Және де қызыл, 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 қызылға түсші, қызыл. Блин. Казино деген осындай, достар. Ойнамай ақ қойыңдар. Және де Бұл бізде просто ойын. Бізге семьяға кіру керек, сондықтан семьяға. Және де, достар, бағана ақшамызды қайтару үшін тағы да ойнап жатырмыз сіздер үшін. Және де бұл емес, кости емес, кости емес, мынаған баруымыз керекпіз. Және де бізді көріп тұрғандарыңыздай семьяға ешкім қоспады. Егер сіздердің семьяларыңыз болса, қосыңыздар. Және русская рулетка, черныйға 18 қоямыз. Мен ұтады деп отырмын. Және де ұтамыз. Қара түс, қара, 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 қара. Черный ұттық. Ебой. 48 болды. 48 шығарамыз болды. Керек емес бізге. 48 болды. Шығарып алдық. Семьяға сұранып көрейік. Сұрана ма екен? 17-ші левел екен. Котя дейді. Ей, қосты. Кеттік. Үйі бар болса жақсы еді. Бізге үйі барлар керек. Ей, біздің мопед жоқ қой. Бұл жақта емес, ана жаққа барып отырмыз. Мына жақта. Жоқ қой. Жоқ. Мопедіміз жоқ. Жарайды. Біз қазір семьямызды көріп көрейік. Семьяда дым жоқ екен. Семьяда 6 адам. Машина бар ма екен? Машина жоқ. Сонымен қазір үйімізді көріп көрейік. Дом семьи. Ей, Бар екен. Бар екен. Южныйда екен. Қазір, достар, Южныйдан семьядан шығатын боламыз. Қазір. Давайте, достар. Және де, достар, біз семьядан үйден шықтық. Қазір, қазір, қазір выход таптым. Выход. Семейный гараж. Және де көреміз. Ебой. Бізге айдалмайды екен. Блин. Жасылды айда алмайсың ба? Жоқ. Не үшін Бізге айда алмайсың? айдалмайды екен. Не үшін? Бізге не бермеген. Не? Не бермеген? Қазір улицаға шығайық. Выход. Улица. Еба, мына жақтан үй қосылған ба не осындай? Элитный жақ. Механик боламыз, механик 24 сағат. Қазір, достар, механикке барамыз. Механик жұмысын істеп, видеоны аяқтайтын боламыз. Шыға салған жерде инкассатор бар екен. Ебой, жақсы болды ғой, жұмысымызға жақын болады зато. Қазір инкассаторге барып, ой, механикке барып, механик жұмысын істейтін боламыз. Достар, механик істейін деп едік. Бізде үшінші уровень, жаңадан бастаған аккаунт. Негізі оған төртінші уровень керек екен, соған істемедік. Біз сондықтан видеоны аяқтаймыз. Барлығыңызға сау болыңыздар, келесі кездескенше.